Жастар арасында ішімдікті тұтынудың алдын алу мақсатында жастар ішімдікті тұтынуға қарсы ұранымен акция ұйымдастырылды. Шараға облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы ұйытқы болды. Ішімдіктің ағзаға зияны көп. Адам 100 грамм ащы су ішкенде миының 10 мың клеткасын жоғалтады екен. Ол қан арқылы жүрек бұлшықеттерінің жұмысын әлсіретіп, бауыр циррозы мен жүрек қантамыр ауруларының туындауына соқтырады. Осындай қауіпті дерттердің алдын алу мақсатындағы акцияның өтуіне орталық мамандарымен қоса Қазақ гуманитарлық заң және техникалық жоғары колледжінің студенттері де үлес қосты. Шарадан түйгеніміз зиянды әдеттерден, маскүнемдіктен, шылым шегуден, нашақорлықтан сақтану, аулақ жүру, соны насихаттау. Және де алда Алла қаласа бұндай шаралар өз ретімен бола беретін болады. Қазіргі таңда айтпаймын, енді барлық жастар дерлік осы шарадан қойып кетеді деп, бірақ бұл бір сол қоюға дегендегі бір үлкен бір қадам болып есептеледі. Орталықтың да мамандары келіп түсіндіріп жатыр, дәрігерлер. Осындай шаралар көбірек болып, зиянды әдетті қарсылыққа әрекеттерді насихаттап, бір жастар үлкен аға буын өкілдері жүрсе, біздің жастар зиянды әдетті қояды деп ойлаймын. Шара барысында салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары жастарға ішімдіктің денсаулыққа зиянын түсіндіріп, оның орнына табиғи минералды өнім тұтынуға кеңес берді. Қазіргі кезде ішімдікті тұтыну салдарында жол көлік оқиғалары көбеюде, сонымен қатар өңеш қатерлі ісігі өкпе қатерлі ісігі осы ішімдікті тұтыну салдарынан болады. 20 және 39 жас аралығында жастар арасында осы ішімдікті тұтыну салдарына ете өлім жітімге ұшырау, сонымен қатар өкпе қатерлі ісігінің алдын алу бойынша бізде шаралар жүргізіп жатырмыз. Акция соңы студенттердің зиянды әдеттерге төтеп беру мақсатындағы концерттік бағдарламасымен қорытындыланды. Денсаулықтың қадірін алдамшы құмарлықпен өткізбей, салауатты өмір салтын құру әр адамның өз таңдауы. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.